Күн яхшы болсын баалы. Радио тыңлаушылар, эфирде Карашай Шеркеш өкмөтлүк телерадио компаниясының Ноғай бөлүгү. Микрофонның алдында журналист Алимат Матакаева. Баслаймыз тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруімізді. Құрал айының соңында Молдова Республикасының аударма ауылы өзінің 445 жылдығын белгіледі. Ноғай халқының тарихы мен бұл ауыл тар байланыслы. Молдова Республикасының Гагаус түзілісінде орнасқан аударма ауылы өз тарихын ноғайлармен Буджак ордасы түзілгеннен алып баслайды. Мұнда ноғай тамырлары мен өктем сейділер. Ноғай тарихын біледілер, ноғайларды ардайым хош көріп аладылар. Бұйыл аударма өзінің 445 жылдығын кең байрамшылады. Байрам амаламаларына қонақ-байлар көп қыраллардан елшіліклерді шақырдылар. Сыйлы қонақлардың санында Карашай Шеркеш Республикасының Ноғай районының елшілері, район басшысы Энвер Керейтов, Ноғайлардың халық музейінің тамадасы Светлана Рамазанова да болдылар. Ауыл аудармадың басшысы маға шақыруы берді. Көрген заманда бек сүйіндім. Мұнда жазылған 455 жыл толады Ноғай ауылға. Сонда үйкон сабантой етекпіз. Сізді шақыраман деп қағыткен заманда бек сүйіндім. Әлбетте қағытты алғанда историяды білеміз. Атам Рамазан Хусейнович Керейтов былтыр Найерге барған, расқан, әділерін сөйлеген. Айтағым, былтыр именно Найерде шоқырақты басынан етіп, со шоқырақты менің атам ашқан. 5 жыл артта ашқан, буын Бүгінде со аудармадың басшысы бізді шақырды. Светлана Мартынан бардық. Бек ярады бізге. Анда келген заманда қарадық, біздің ауларға бек құсайды. Адамдар да біздіктерге құсайды. Басында со ноғайлар тұрған ерге бардық. Ноғайлар тұрған ерде, аудармада, шоқыраға ашылған ерде еткендер культурно-исторически етіп, со шоқырақты қалдырғандар. Сонерге бүгінгі туристер келіп қарайдылар, нетеділер. Естелік етіп қалдырғандар. Ашы соны қалдырғандар. Айтағым, соны реконструкция еткен заманда бек көп нелер тапқандар, ақшалар тап. Ерден қазып, ақшалар тапқандар. Мына книгада Игнат Қазмалы yazған, мұнда yazылған 290 жылда, 1300 жылда хан Ноғайдың өзінің монетный несі болған, алтыннан, күмістен ақша етіп тұрған. Со ақша со заманlarda жүрген сонда. Халық бек ару, бек бізді елі көрділер, сүгордасты айтадылар. Найерлерді бізге ноғайлар қалдырып кеткен дейді. Сөйтіп қалдырған есе дейді, біз сөйтіп сақлаймыз дейді. Керет ауылда болдық, Тома ауылда болдық. Ноғай десек бізді іссі көреділер. Келіп бізден бек хош көріп, салайда келіп танысып бізбен. Айтатаным, анда 1 миллион 100 адам ноғай тұрған. Соны кете атырған заманда кеткендер, Германияға кеткендер, Австрияға, Турцияға, Грецияға кеткен, Крымға кеткен, Северный Кавказға кеткен. Анда біздің тамғалар көрсеткен заманда айттылар, на тамғалар бізде де бар деді. Бізде де қабырлардан ерде на тамғалар бар, ноғайлардың тамғалар деп. Айтатаным, со Салой государстводан келіп Сабантойға икон парашютный спорттан соревнование болды. Бек елі көрдік, Салой байрақтардың ішінде біздің байрақты көрген заманда ноғайлардың байрағын көрген заманда бек іссі көрдік. Соңында байрам құттатырған заманда организатор Игнат Михайлович айтты, бүгінгі күнде деді, мына елі ерде біз етеміз байрамды деді.
ерде ноғайлар тұрған, ноғайлардан қалған бізге найер, ноғайларды шақырған заманда да келгенлер деп, мен Светлана Маулитовты шақырып, саулай анда жиылған адамдарға бізді көргізді. Бізге сауғалар да берділер, наяру диплом да берді. Бас қонақ деп. Бек көңілімізді көтерділер. Сөйлейтанымыз да бірдей, но онар бір-бірімізді аңлаймыз. Көп сөздер бір-бірімізбен құсайды. И что интересно, анар христианлар Аллах айтса деп сөйлейділер. Алла берсе, Алла yolыңды, біз кете жатырғанда да айтылар, Алла yolыңызды берсін деп сөйтіп сөйлейділер. Діндерінде өйтқан тілдер сақланды. Тілде Алла деп сөйлейділер. Энвер Рамазанович, енді бір әлемет зат сосы кітапты мына қайтын бергендер сізге. Мына кітап яңы шыққан. Кітап шыққан 450 ел болған заманда аудармаға со Игнат Михайлович мына кітапты шығарған. Мұнда саулай со аудармадан ауылдың тарихы саулай. Кім тұрған, қайтып тұрған, қайтып со ауыл аударма гагаузларға келген, салы жаттымда yazған. Мен бек сүйінемен, бір шиікті ұрлаған жоқ, бір шиікті өздеріне yazған жоқ. Мұнда yazған ноғайлардың ереді, ноғайлардың суы, ноғайлардан қалған бізде міне памятниклер не деп салы жаттымда yazылған книгада. Энвер Рамазанович, міне сіз барып келдіңіз, сосы yol осылар бірінші тумын айтып оздыңыз, бесиларда атаңыз да барған. Сосы ұзақ yolды қысқартып, сондай байланыстылар yıldan yıla көбейе береді бізге. Неге десең, ноғайлар яшайтан көп ерлер ашықлана береді бізге. Қай ерін ақтарып қарасаң да, қай көтерсең қыпшақ шығыр дейді де, қай ерін ақтарып қарасаң түбі ноғай болып шығады. Сіз өзіңіз ноғай районына, bizim yurtumuzға, Қобан еріне, Қараша-Черкеш Республикасына шақырмаға қонақларды, оларды ноғайдың тарихымен, маданиятымен таныстырған имаратларыңыз бар. Алдыда сол байланыстарды қайт созға ойланасызды. Бұрынғысы ел Игнат Қазмалы yazып баслаған ноғайларды біліп баслаған, ел шақырып онда келген, көрген, таныстырғаман, ауылдың адамдармен таныстырғаман, Черкескеде де о біледі, қай жерде ноғайы тұратанында. Бил барған заманда да ашық етті айттым, шақырдым. Бізде де көп зат бар, онарға көргіспеге, бек сүйеділер кемеге, кеселерде мұрадыларына етіп, көңілерін көтеріп, көп зат білдіріп, онарды сондай бізде мұратымыз бар бермеге. Бүгінгі күнде бір-бірімізбен қатнама керекпіз. Ноғайлар бүгінгі күнде шашылған, сол интернет болсын, телефон болсын, бір-бірімізді біліп баслағамыз, бірімізді көтеріп баслағамыз, біргеліп баслағамыз. Алла айтса, ертеңде бір сонда оқулықтармен құлық етеміз. Бізде бек көп мұратымыз бар бүгінгі күнде. Алла шүкір, мұратларымызға етіп барамыз. Сондай мұратымыз бар. Міне айтып оздық, біздің руларымыз, ноғай рулар көп миллетлердің құрылысында, түзілуінде ортақшылық еткендер. Сонан себеп мен сізден сұрам келеді ағаны, найманлар болсын, исунлар, қоңыратлар көп миллетлерде бар. Сіз керейтлерді де сол ұзақ Молдовада керейтлердің тұрған ерлердің, керейт руының яшаған ерлерін тапқас, ол ауылда да болса қызықсындырды, зат сейірге қалдырды сізді. Мен келген заманда анда маға организатор айтты, bizim aramızda dedi, бүгінгі күнде Enver Kereit, Enver Ramazan oğlu dedi. Sonra айтқан заманда ма Ястар Қасымға келді, айтты, Kereitsің ашы Kereitпен. Бізде деді, Kereit ауыл бар деді. Zaman болса сонда кетікта сені деді. Анда адамдарды сақлайдылар дейді. Мұратлары бар, қартларда да мұратлар бар еді деді. Барып Kereitті көрмеге. Біледілер дейді, керейтлер Кавказда тұратаны, Турцияда, Қазақстанда тұратаны керейтіні деп керейтті көрсекенлер деп. Айттым, баряқ дедім, Светлана Маулитовна сөйледік те, ақыртын бардық. Келетірген заманда көрдім, ауылға келетірген заманда үйкон бұқпаларына yazылған Керейт ауыл деп. Керейт Лунгада yazылған. Лунгаден сонердегі су. Но алдын yazылған еттеді Керейт ауыл деп. Ауылды алғанлар да Керейт Лунгада yazғандар. Анда кірген заманда мен акететтен ясайтты. Сізге Керейтті акететтірмін деді. Соны айтқан заманда сразу сала әдемер жиылып басылады. Балалар да, иконлер де,
қонаққа шақырдылар. Біз келдік келмедік, уже үстелді де түзгенлер, отырдық, хабарластық. Нар өздерін көтеріп айтадылар. Біз керейтлердің ауылында тұрамыз деп. Берекетлі ауыл, со Керейт ауыл Украинамен граничит етеді. Бек ару ер қалдырғас деді, бидайы кеділер, юзуме кеділер. Біздің Керейт ауылдарын ері деді, самый берекетлі деді. Көсөтті бидай да, арпа да, нартүкті, бек өсөтті, бек сибертілер. Айтатаным Қоңырат, столицасы Қоңырат. Біреуге салайда біледі олар. Қоңыраттар біздіклер, Қоңырат ауылдар, бүгінгі бас қалалары олардың Қоңырат. Мені сұрады, Кумратовлар барып та сізде деді. Айтым бар, бұл основатель біздің икон қаладың деді, Қоңыратлар деді. Сүйеділер. Ашық етіп айтадылар, ноғайлардың ерлер, ноғайлардың ерлер қатынақта дейді. Сіз келсеңізде біз бек сүйегек дейді, бізде баряқ, біз көрек, біз ноғайлар, біз мадемлер дейді, бізге ару берекетлі ер қалдырғандар деп елі етіп сөйлейлер бізді. Ноғайлар десе бек елі шырайлары да көрінеді, бек елі қош көргенлерін. Амаламадың ұйғынлаушысы, өз миллетінің патриоты Игнат Қозмалы сау яшауы бойынша тарихлық дұрыслықты тоқтастырар үшін көп күшін салған. Бүгінгі күнде оның шалысуымен ноғай шоқырағы ашылған. Оның айтуына көре, Буджак ордадың ноғайлары егіп қалдырған кертпе терек сақланған. Ноғай тарихымантар байланыслы икон кітап дүния көрген. Онадан да артық сол ноғайлармен байланыслы естіліклер регионның геральдикасына да көрсетілген. Оның ақында Светлана Рамазанова хабарлайды. 5 жылдың артында бізге қонаққа Ноғай районға Молдавиядан, Гагаузиядан қонақ келді. Игнат Михайлович Қазмалы, Энвер Рамазанович айтқандай көп ер барды. Бізге музейге де кірді. Музей Ноғай халқымыздың тарихының, маданиятының музейіне бексейсінді, көрді, сүйді. Музейдің ішінде затларды көргенде Рамазан Хусейнович алып келеді, Энвер Рамазановичпен бірге. Сол заманда бек сүйіп, экспонатларды қарап, тарихымызды тешкеріп қарап, оқып, айтты, міне сіз ноғайлар бізге қонаққа келмей керексіз деп. Со сөзін сылап, бізді шақырды. Биыл 5 жылдан соң өзіне қонаққа Буджакқа шақырды. Ендіксіз со қонаққа барғаннан соң мен ойланамын халқымызға, оны де алимент затларды көріп, оны деп ноғайларды сүйген адамдерге барып, енді со хабарды қайтет керейім халқыма деп ойландым да, сонан себеп сөзімді бастағым келеді. Буджак орда зат екен, қайырды тұрады, ноғайлар онда қайтып барғанын, қайтып болғанын айтқым келеді халқыма. Соны айтамын. Буджак ордаға басқаша Аккерманарда деп айтылған. Ол орналасқан Буджак шөл деп айтылған ноғайша айтсам. Орналасқан ол сулардың арасында Пруд, Днестр, Дунай, Қара деңіздің арасындағы шөл Буджак шөл деп айтылған. Буджак деген сөз угол, мүйіз. Со мүйізде тұрған ерге Буджак ер деп айтылған. Сөйлеуде біз барған заманда Гагауз ері, Буджак ері деп айтылынады. Со біздің тілінде айтылғандай. Тарихтың ең басынан айтқым келеді қысқасынан. Со Буджак шөл ерлерде, Буджак ерде антична стаса, со заманда болғандар біздің алдымыз ата-бабаларымыз тұрған, олардың атлары скифы сарматы болған. Скифы сарматы. Көп милетлерде болған, аманда мен ноғай ерге барғамыз, өзім ноғай болғанға қысқасынан айтқым келеді. Со Буджак шөлінде античностан алып басласа қысқасынан скифлар яшаған, сарматылар яшаған, половцы, печенег деп айтылғандар, монголы, ноғайлар деп қысқасын айтсам, со ерлерде сонады біретлер яшаған. Буджак шөліне ноғайлар, міне Игнат Михайлович кітабына yazған 1563 жылда келген деп. Аманда мен сізбен хабарласып әзірленгенде басқа источниклерде басқаша жазған біраз ерте. Сонан себеп айтқым келеді. Сонан себеп 1563 жылда болсын, яда 14-ші өмірде болсын, ноғайлар онда барған өз
өзіміздің жерімізге деп. Халықта, халық арасында тарихте мынандай сөздер бар. Ноғай атынан түссе, аяқ қайда баса, со ноғайдың жері деп. Сонан себеп ноғайлар Буджак шөлінде өз ерлеріне барған деп. Мен көп көзіммен де көрдім, Игнат Михайловичтың кітабында оқыдым, музейлерінде көрдім. Сізбен сөйлесіп болып, хабарласақ болып, интернетте де көп оқыдым, кітапларды онан алдын оқығаман. Сонады ойға келдім мен. Ноғайлар барған өз ерлеріне, Буджак шөліне. Соны бек аңлаған Игнат Михайлович Қазмалы кітабында да, музейінде де соны ойды бас етіп саған. Сонан себеп ноғайларды сүйіп бізді ел сайын индексі шақырады өзінің тұрған жеріне, Буджак жеріне. 1560 ел ол ноғай ордадың ең салай дүния білген заман. Орысша айтсаң, рассвет Ногайской орды. Ең ортасы рассветін. Ноғай арда қай заман болғанды? Золотой арда бөлінген заманда шынымен 5-6 дәулет шыққан, біреу Ноғай арда болған. Сол заманда 1563 жылда ноғайлар Керу Кавказдың ноғайлары, Керу Прикаспийдің ноғайлары Буджакқа барғандар, Буджак шөлге. Деп ойланып қарасаң, өз-өзіне барған yoqларда бұрынғы адамдар білгендер, мал қарағандар мыңлап. Олар білгендер қай жерде ем көп, қай жерде көңілен көп, қай жерде су бар ең басында. Сонан себеп барғандар онда өздерінің жерінде. Айтқым келеді, хабарласқа сөйлегенде қолыма түсті мынадай сөздер. Путешественник Гийом деп болған бұрын заманда осы Буджак ноғайларды көріп, араларында яшап, қади ой шығарған орысша оқимын, айветпеңіз. Это своего рода независимые ногайцы. Они не подчиняются ни хану, ни турку и проживают в Буджаке, который представляет собой равнину, расположенную, как мы упоминали, между устьем Днестра и Дуная. Эти ногайцы храбрее тех, которые обитают в Крыму, так как лучше приучены к войне благодаря обстоятельствам. Они также лучше, чем другие наездники. Равнины, лежащие между Буджаком и Украиной, наполнены обыкновенно 8-10 тысячами ногайцев, распределенных в отряды по 1000 человек и в поисках удачи, удаленных друг от друга на 10-12 лье. Сонады ойман шыққан Гийом Буджак ноғайларға барған заманда. Сонетіп ноғайлар болғанды. Керу Кавказдың ноғайлары, Керу Прикаспийдің ноғайлары анда болған. Оны біз Рамазан чекеміз көрдік. Не десең, біз барған заманда адамдермен қатынасқанымызда бірімізге қарамызда сейірсінеміз. Неге десең, нау оралыларға құсайды, нау алақауларға құсайды. Міне сізден сөйлемeye азырынген заманда аңладым, ол біздің ноғайлар барғаннан яққа. Со керейтлер барған, құмратлар барған, манесіне шықтым, неге бек құсайтаған екенімізге. Айтағым тарихының айтсам, ноғайлар онда бардылар, 250 ел яшағандар ноғайлар онда. Яшаған жерлері еннет көрдік көзімізден міне болын барғанда. Көңілем, со еннет детаның бізде мұнда Карачаева, Черкесияда еннет деп яшаймыз біз. Россияның еннет ер деп айтамыз, Жемчужина Россия деп. Анда да сонады алимет еннет ерлерді көрдік. Біздің бұрынғы әдемлеріміз, ноғайларымыз сонда яшаған малларын қарағандар 250 ел яшағандар. Онан соң русско-турецкая война, орыс-турк қауға басыланған заманда ол болған 1768-1774 жылдарда яртысы ноғайлар Дунайдың артына кеткендер, Ячаковқа кеткендер. Сонып ақырына шашылып басылағандар Буджактан ноғайлар. Қызықлы амаламалар, парашют спорты сүйушілердің базласлары, экскурсиялар, ерлі яшаушылар ма юқ танысулар, бір имадың бойында аудармадың яшаушылары қонақларды көп көтеріп сый берділер. Екі қырал, екі халық, ғағауызлар ман ноғайлар арасында түзілген достық айқаслар арбатында беркіп, ұзаққа созылағына шек жоқ. Ақ терегің азбарының алдыны да аманатла
саға кеттім анамды бұтақлардың аманласуында аңладым мен ебермейік аңдың бұтақлардың аманласуында аңладым мен ебермейік аңдың ақ терегім аданасым аяулы аман тұр деп ақ жүректен айтамын алдымдағы айлақ азаплы жолым тамамда қапқан тасты ютамын алдымдағы айлақ азаплы жолым тамамда қапқан тасты ютамын ақ терегім айтқан сөзім ақиқат амалы тапсам тез қайтарман үйіме алыс аяқтан мен язарман алын хат көгершінімен еберермін шөлімен алыс аяқтан мен язарман алын хат көгершінімен еберермін шөлімен ақ терегім аспарымның иесі аманатлап саға кеттім анамды кеттім ізлеп яшауымның мәнесін ашықлықпан шығарайық аңды кеттім ізлеп яшауымның мәнесін ашықлықпан шығарайық аңды Бәлі радио тыңлаушылар, соныман тарихтың бетлерін ақтарып деп аталған радио беруіміз соңына келді. Тыңлаңыз бізді күн сайын 12 саат 11 дақиқада. Яқшы қуаныңыз.